Абайдың 21-ші қара сөзі. Біздің қазақтың мақалдарының көбісінің іске татарлығы да бар. Іске татымақ түгел, не құдайшылыққа, не адамшылыққа жатпайтыны да бар. Әуелі жарлы болсаң, арлы болма дейді. Ардан кеткен соң тірі болып жүрген құрсын. Егер онысы жалға жүргеніңде жаныңды қиып еңбекпенен мал тап деген сөз болса, ол ар кеткен іс емес. Тыныш жатып көзін сатып, біреуден тіленбей, жанын қарманып, адал еңбекпен мал тап іздемек, ол арлы адамның ісі. Қалауын тапса қар жанады, сұрауын тапса адам баласының бермейтіні жоқ деген ең барып тұрған Құдай ұрған сөз осы. Сұрауын табамын, қалауын табамын деп жүріп, қорлықпен өмір өткізгенше, малды не жерден суару керек, не аққан терден суару керек қой. Атың шықпаса жер өрте дейді. Жер өртеп шығарған атыңның несі мұрат? 100 күн атан болғанша 1 күн бура бол дейді. Тәңірге жазып, мінбей түспей арып, шөмеңдеп диуаналықпен 1 күн болған буралық неге жарайды? Алтын көрсе періште жолдан таяды дейді. Періштеден садаға кеткір-ай. Періште алтынды не қылсын? Өзінің көрсе қызар, сұмдығын қоса тағала айтқаны. Атанадан мал тәтті, алтынды үйден жан тәтті дейді. Атанасынан мал тәтті, көрінетін ант тұрғанның тәтті дерлік не жаны бар? Бұлардың бәрінен де қымбат атанасын малға сатпақ ең арсыздың іс емес пе? Атана шамасы келсе, мехнаттанып мал жиса да, дүниелік жиса да, артымда балаларыма қалсын дейді. Ол атананы малға сатқан соң, Құдайға дұшпандық іс емес пе? Осындай білместікпен айтылған сөздеріне бек сақ болу керек.